Елімізде көп балалы отбасылардан шыққан балалар республика бойынша мамандандырылған мектеп гимназияларға жеңілдетілген тәртіппен қабылдана бастайды. Анасы алтын және күміс алқа егер атанған жанұялардың оқушылары мектепке қабылдау туралы ережеде әлеуметтік осал топ санатына қосылды. Талапқа сай бұл санат мектеп гимназиялардағы оқушылардың 15%-ын құрауы тиіс. Жорда шымкенттік көп балалы ана қызының гимназияға конкурсыз қабылданбай қалған жеткізген еді. Шағымға омбудсмен үн қатып, оқу және ағарту министрлігі типтік ережеге тиісті өзгеріс енгізді.